Саламатсыздар ма? Мен Серғали Берстан, 419 жалпы медицина тобы студенті. Бүгінгі видеода біз жүрек аускультациясының техникасын көрсететін боламыз. Бізде жүрек аускультациясы 5 нүкте арқылы жүргізіледі. Бізде бірінші нүктеміз, яғни бұл жүрек ұшы түрткісіне сай келеді. Яғни бұл жерде біз митральды қақпашаны тыңдайтын боламыз. Бірінші нүктеміз. Бұл жерде, яғни жүрек түрткісі митральды қақпашы, бұл жерде бізде бірінші тон анық, екінші тон әлсіз. Екінші нүктеміз бізде төс қырымен екінші қабырға аралық, яғни бұл жерде біз қолқа қақпашасын тыңдайтын боламыз. Қолқа қақпашасы, яғни бұл жерде бізде бірінші тон әлсіз, екінші тон ырғақты болып келеді. Одан кейін бізде үшінші нүктеміз жаңағы нүктеге параллель, яғни төс қырынан сол жақтан екінші қабырға аралық. Бұл жерде бізде жаңа тыңдаған нүктеміз өкпе сауылын тыңдаймыз. Бұл жерде бірінші тон әлсіз, екінші тон анық болып келеді. Бізде төртінші нүктеміз, яғни семсер тәрізді өсінді. Семсер тәрізді өсінді тыңдайтын боламыз. Екі жағын. Бұл жерде бізде үш жармалы қақпашаны тыңдадық. Яғни бұл жерде бірінші тон анық, екінші тон әлсіз. Одан кейін бізде соңғы, яғни бесінші нүктеміз, бізде бұл жерде сол жақтан төс қырымынан үшінші, төртінші қабырға аралық. Бұл жерде қолқа қақпашасының қосымша нүктесі немесе Боткин эрк нүктесі деп аталады. Бұл жерде тондар бірінші және екінші тон бірдей естіледі. Бізде келесі жүректің жиырылу жиілігін анықтайтын боламыз. Ол үшін пациенттің екі қолын бірдей алып, бірінші синхронды анықтаймыз. Синхронды. Бізде 10 секундта 13 рет, яғни 1 минутта 78 рет. Бізде енді қорытындылайтын болсақ, бізде пациентте жүрек аускультациясында ритмдері дұрыс, тондары анық және патологиялық шулар естілмейді. Және жүректің жиылу жиілігі минутына 78 рет.